Бала құқығына мән беру маңызды. Өскелең ұрпақтың жай ешкімді бей-жай қалдырмауға тиіс. Ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қадірәлі осылай дейді. Жиында балалардың қарым-қатынасы оның ішінде қазіргі заманғы коммуникация құралдарын пайдалана отырып, физикалық және психологиялық зорлық-зомбылықтың алдын алу секілді өзекті мәселелер талқыланды. Алдында заң жобасы қарастырылды, заң жобасына бастамашылық еткен кісілер осында. Бүгінде бала құқығын қорғау мәселесі өте өзекті екендігі мәлім. Әсіресе бұқаралық ақпарат құралдарында бала құқығының сақталуына ерекше мән беруге тиіспіз. Бұл тақырып кімді болса да бей-жай қалдырмайды.